Әлемде қанша бағалы тас болса да, алтынның орны бір төбе. Менделеев кестесіне барлық элементтеріне тек алтын ғана ақша орнына жүрген. Содан ақ қаншалықты бағалы екенін білуге болады. Бүгінгі бағдарламамызда осы тақырыпты арқау етпекпіз. Әлбетте, алтын бұйымдарының бағасына да тоқталатын боламыз. Армысыздар. Алтын бағасы өткен жылмен салыстырғанда 18% қымбаттаған, ал зергерлік бұйымдар болса 10-15% көтерілген. Алтынның бағасының өзгеруіне көптеген мәселелер себеп етеді. Біріншіден ол валюта, шетелдік валюта, мұнай бағасы, біздің теңгеміздің әлсіреуі немесе тұрақтылығы, жалпы экономикалық нарық. Сондықтан да болжау жасау қиын, бірақ та былтырғы жылмен салыстырғанда бағалар күрт өсуде. Сіз бұйымдарды неғұрлым ерте сатып алсаңыз, ол сізге соғұрлым тиімді болады. Негізінен Қазақстанға алтындар Ресей, Армения, Италия, Франция, Түркия, Қытай сияқты елдерден әкелінеді. Бірақ соңғы уақытта отандық зергерлік бұйымдар үлкен сұранысқа ие бола бастады. Қазір үлкен сұранысқа ие бұйымдар ол қазақтың ұлттық бұйымдары. Сырға салу, құдалы, қырқынан шығару, адам өміріндегі ең маңызды салтанаттарға арналған ерекше бұйымдарын ұсынамыз. Біздің бұйымдарымыз ұрпақтан ұрпаққа беріледі және отбасылық жәдігер ретінде қалады. Бұрыннан Ресей алтын өндірісіндегі жетекші орын алатын. Бірақ қазіргі таңда ұлттық бұйымдарға қызығушылық өте көп. Әрі сапасы бойынша біздің шебер зергерлер еш кем түспейді. Ал бағасына келсек, импортталатын бұйымдардан әлдеқайда төмен. Ұлттық экономика министрлігінің ұсынған мәліметтеріне сәйкес, алтын бағасы 8% қымбаттап, 1 грамы 15525 теңге болған. Бұйымның ең қымбаты Астана қаласында 2017 жылмен салыстырғанда 16.9% көтеріліп, 23855 теңгеге жеткен. Атырауда 31.3% артып, 18694 теңгеге саудалануда. Семей мен Таразда 5.5 және 6.4% қымбаттап, 17-14000 теңге төңірегінде сатылуда. Алтынның ең арзаны Павлодар мен Алматыда екен. 12450-12427 теңге. Жалпы саф алтынды жасандыдан қалай ажыратуға болады? Бұйымдарды сатып алатын кезде не ескеру керек? Назарларыңызға бір қатар кеңестер ұсынамыз. Қазақстанға сырт елдерден әкелініп жатқан қымбат металдарға өзіндік талаптар қойылады. Яғни еліміздегі зерттеу палатасы мен Қазақ зергерлік орталығы арнайы тексерістен өткізеді. Содан кейін алтынға KZ халықаралық белгісі, барсың бейнесі және мекеменің коды таңбаланады. Егер бұйым тым жіңішке болса, берка жабыстырылады. Мұндайды көбіне үлкен зергерлік дүкендерден көре аласыздар. Ал базардан таңбаланған бұйымдарды кездестіре қою екіталай. Сол үшін бағалы затқа йод тамызып тексеріп көріңіз. Қарайған із қалуы тиіс. Сірке суына жарты сағатқа салып қойсаңыз, түсі өзгереді. Өзгермесе бұйым таза емес. Негізі алтына хрусталькіне ұқсас дыбыс шығады. Ломбардқа да апарып көріңіз. Бірақ базар маңындағыға емес, басқа жерге барып тексерткеніңіз жөн. Құрметті телекөрермендер, бағалар бағамының кезекті шығарылымын осы жерден аяқтаймыз. Сіздің кәдеңізге жарар ақпар бердік деген ойдамыз. Біздің арна әркез қосулы болсын. Келесі кездескенше аман сау болыңыздар.